Bismillahirrahmanirrahim. Asa kamkori ilekşe merimde Allah'ın atımen bastayımın. Assalamu aleyküm, kadırlı otandaşlar. Barşanızdı külli Müslüman kavmı asa kütken hasiyetti Ramazan ayının kelümen şun jürekten kutuktaymın. Her şanırakka bakıt ben bereket ileyimin. Şıratkan yem jarı olsun. Ramazan tərbiyemen tağılmayı. Hasiyetti ayda Müslüman balazı kanağat, şükür, merim, bağırmaldık, кешірім сынды көркем мінезді қалыптастыруға тырысып. Сауабы еселеніп жазылатын айда әрбір ізгі амалымыз қабыл болғай. Алла Тағала ұстанған оразамызды, қоғам үшін жасалған қайырлы істерімізді мол сауаптан жазғай. Өкінішке қарай елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты жұқпалы індеттің алдын алу үшін мешіттерімізде жамағатпен оқылатын намазды уақытша тоқтатуға мәжбүр болдық. Адам денсаулығы басты құндылық болғандықтан әлем елдердің мүфтилері де уақытша осындай шешім қабылдады. Біз талай зұлматты заманды бастан кешкен, сындарлы сәтте үмітсіздікке берілмей, бір Алладан медет тілеген халықпыз. Иманымыз бен бірлігіміздің арқасында қиындықты еңсеріп, өсіп өнген еліміз. Алланың жәрдемімен бұл уақытша сынақты да еңсереміз Алла қаласа. Қасиетті Құранда шын мәнінде қиындықпен бірге жеңілдік бар делінген. Алла Тағала қиындықты жеңіп, сынақты еңсерген күнді жақын еткей, Алла халқымыздың, еліміздің тілегімізді қабыл еткей. Тұңғыш президентіміз елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бірлесе білген ел бәрін жеңеді атты үндеуінде, біз осындай сын сағатта септігін тегізетін халқымыздың төзімділігі, ерік жігері және өзіне деген зор сенім арқасында міндетті түрде жеңіп шығамыз. Қиындыққа қайыспай, белімізді бекем буып, береке бірлігімізден айырылмайық деп халқымыздың жігерін оятты. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен құрылған комиссия халықтың денсаулығын сақтау мен қауіпсіздік шараларын қамтамасыз ету бағытында маңызды шешімдер қабылдауда. Сайып келгенде түрлі салаға жауапты тұлғалар өз деңгейінде жауапты міндеттерді атқаруда. Ал сіз бен біздің міндетіміз төтенше жағдайда төзімділік танытып, тазалық шараларына аса мән беріп, өзімізді, отбасымызды індеттен аман сақтау. Жұқпалы індетпен оқшауланып күресуіміз керек. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы төтенше жағдай режимі кезінде халықты әлемдегі барша мұсылман үмметін сабырға шақырып, дұға жасауға, истиғфар айтуға үндеді. Осы ретте игі бастаманы қолдап, үн қосқан баршаңызға, сонымен қатар мұсылман елдерінің мүфтилеріне айрықша алғысымды білдіремін. Дана халқымыз көп тілеуі көл деген. Біз біргеміз, тілегіміз ортақ. Халқымызда қайырымдылық жасасаң, қайырын өзің көресің деген нақыл сөз бар. Діни басқарманың негізгі жұмыс бағыттарының бірі қайырымдылық. Мен жұртымызға жолдаған үндеуімде карантин кезінде үмітсіздікке бой алдырмай, сауапты амалдар мен қайырымдылық шараларға үлес қосуға шақырдым. Осы үндеуден кейін дін қызметкерлері карантин кезінде 17643 отбасыға көмек көрсетті. Сонымен қатар жұқпалы індеттің алдын алу мақсатында халыққа карантин кезінде 47821 дана маска бетперде тараттық. Бетперде мешіттеріміздегі тегін шеберханаларда тігілді. Қалған бөлігі демеушілердің көмегімен жеткізілді. Осы ретте игі бастамаға үлес қосқан барша дін қызметкерлеріне, демеуші азаматтарға риясыз ризашылығымды білдіремін. Алла баршаңыздан разы болсын. Біз қашанда өзгелерге қайырымдылық жасап, жан жағымызға шуағымызды төгіп, шарапатымызды тигізіп, адамның алғысын алып өсіп өнген еліміз. Қазір біз еліміздегі төтенше жағдай кезінде халыққа үміт шуағын шашып, оларды жігерлендіріп, иманын күшейтіп, құлшылығын арттыру мақсатында онлайн насихат айтып, интернет желісі арқылы арнайы дәрістердің кестесін бекіттік. Сонымен қатар жамағаттың сұрағына дер кезінде жауап беру үшін кол орталық аштық. Оның номері 33-30-30. Орталыққа Нұрсұлтан қаласының коды арқылы телефон шалуға болады. Орталықта дін саласының білікті мамандары тәулік бойы қазақ және орыс тіліндегі сұрақтарға жауап береді.
Осы ретте уақытпен санаспай, науқас жандарға медициналық көмек көрсетіп жүрген дәрігерлерге, қауіпсіздік шараларының алғы шебіндегі ішкі істер және қорған саласының қызметкерлеріне, халыққа объективті ақпарат таратып отырған бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдеріне, қайырымдылық шарасына белсенді түрде атсалысып жүрген барша ерікті азаматтарға айрықша алғысымды білдіремін. Баршаңызға Алла разы болсын. Алла сіздерді қолдап, жасап жатқан қызметтеріңізге үлкен сауап берсін деймін. Құрметті жамағат, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы еліміздегі іргелі зерттеу орталықтарының бірі болып табылатын Фесенков атындағы ұлттық ғарыштық зерттеулер мен технологиялар орталығы мекемесінің ғылыми мәліметіне сүйеніп, сондай-ақ көрші Өзбекстан және Қырғызстан мұсылмандары діни басқаларымен кеңесіп, Рамазан айының басталатын күнін белгіледі. Шариғат үкімімен ғылыми зерттеу жұмысының қорытындысына сәйкес, мұсылмандар асыға күтетін Рамазан айы биыл елімізде 24-ші сауыр күні басталатын болды. Алла тағала сіздермен біздерді қасиетті Рамазан айына аман есен жетуді нәсіп етсін. Шариғат бойынша балағатқа толған ақыл есі дұрыс әрбір мұсылманға Рамазан айында ораза ұстау парыз. Алайда жолаушыларға, сырқаттанған немесе денсаулығы нашар адамдар ауруының асқынуынан қауіптенсе және сенімді дәрігер ұзақ уақыт бойы ашығудан денсаулығы күрт нашарлап кетуі мүмкін деген шешім қабылдаса, сондай-ақ жүкті немесе омырауда баласы бар әйелдерге ораза тұту кейінге қалдыруға шариғат рұқсат етеді. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы еліміздегі төтенше жағдайға байланысты қасиетті Рамазан айында індеттің таралуының алдын алу мақсатында карантин мерзімінде тарауих намазын мешіттерімізде жамағатпен оқылмайтынын мәлімдейді. Әркім тарауих намазын өз шаңырағында отбасы мүшелерімен оқуына кеңес береміз. Біз осылай оқшалану арқылы жұқпалы індетті жеңеміз иншалла. Жұқпалы індеттің таралуының алдын алу мақсатында мешіттерде, дәмханаларда, қоғамдық орындарда, тағы басқа мекемелерде жиналып ауызашар беруді уақытша тоқтатуға шақырамыз. Сондықтан карантин күндері әркім өз шаңырағында отбасы мүшелерімен ауызашар өткізуге, көпшілік орындарда, дәмхана, мейрамхана, тағы басқа орындарда жиналмауға үндейміз. Қазіргі жағдайға қарай ораза ұстаған адамдарға ауызашар беруде мынандай қайырлы амалдарды жүзеге асыруға шақырамыз. Мейрамханаларға тапсырыс беріп, ауызы берік адамдарға тамақ тарату, әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға азық түлік тарату арқылы ауызаштыру, ауызашарға жұмсалатын шығындарды ораза ұстаған адамдарға қаржылай беру. Тағы да кімнің қандай мүмкіншіліктері бар, шамасы келгенше осы айда көбірек сауап жасауға тырысуға шақырамыз құрметті ағайын. Құрметті бауырлар, Рамазан айында адамдарға көп жақсылықтар және мүмкіндіктер беріледі. Бұл туралы Алланың елшісі, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, бұл айда жәннат есіктері ашылады. Ораза тұтқан адамның алдыңғы және кейінгі күнәлары кешіріледі деген. Қасиетті айда көбірек игі іс жасауға асығайық. Ата-анамыздың, үлкен кісілердің дұғасын алайық. Туыстарымыздан хабар алып, хал жағдайын сұрайық. Мүмкіндікке қарай мұқтаж жандарға қол ұшын беріп, науқастың көңілін сұрайық. Құрметті ағайын, құрметті жамағат, әрине біз әр жылы Рамазан айы келуіне байланысты көп дайындықтар жасап, ауызашарлар беретінбіз, тарауих намаздарға қатысатынбыз, хатым құрандарға қатысатынбыз. Биыл енді өкінішке орай төтенше жағдайларға байланысты бұл шараларымызды, бұл құлшылықтарымызды уақытша тоқтатуға тура келіп тұр. Бірақ дегенмен, құрметті ағайын, дұға мен ел көгереді дейді. Біз бүгіннен бастап иншалла Рамазанға дейін дұға жасаймыз, Рамазан айында дұға жасаймыз. Алла қаласа, жақын күндерде қасиетті Алланың үйі мешіттерімізге оралып, жамағатпен намаз оқимыз деген үлкен үмітіміз бар. Алла ниетімізді қабыл етсін. Әрине, қазақ халқында тарихында көптеген сынақтар болды. Біз бір болып, бірігіп жеңдік талай сынақты. Осы кезде де бір болайық, сабырлы болайық, Аллаға дұға етіп, жақсы күндерге жетуді Алладан сұрайық. Тыңдағандарыңызға баршаңызға үлкен рахмет. Тағы да келе жатқан қасиетті Рамазан айымен баршаңызды құттықтаймын. Келе жатқан Пасха мерекесімен де біздің православ сенушілерінде құттықтаймын.
құттықтаймыз. Алла баршамыздан разы болсын. Рахмет баршаңызға.